Қазақстан кубок үшін тартыста болатын ойынды тамашалауға бола ма, әлде Тараз мен Алтай арасындағы матчты тамашалауға бола ма деп айтқан болатын, және қандай мүмкіндік? Гол! Құрметті ағайын! Ойынның төртінші минутында есеп ашып кеткен жағдай бар. Міне дәл осылай қызықты басталады деп кім ойлаған. Да, действительно, уже на 4-й минуте матча счет открыт. И Алексей Шакин, который получил из рук президента профессиональной футбольной лиги Баглана Ергешева приз лучшему игроку первой лиги, сегодня отличился забитым мячом. Ну что ж, тем будет интереснее смотреть нам с вами сегодняшний матч. 1-0 уже на 4-й минуте. Я шындада бүгін Шакиннің шындада қандай ойын шекендігін біз көріп отырмыз. Есеп 0-1. Алтай командасы алға шықты. Жалпы осы соңғы жылдары, осы електік додаларда Қазақстан премьер-лигасында, яғни жоғары лигада ойнау үшін командалар арасында тек бір ғана мәрте жеңілген болатын. Ол Восток Спартактан жеңілгендігін жақсы білесіздер. Қалған кездердің барлығында, яғни жоғары лигада командалар екінші лигада командадан мүлдем жеңілген емес. Дәл осы електік ойындарда. Ал Алтайдың қарымы қандай екен, Алтайдың дәл осы жарысқа қандай дайындықпен шыққандығын сіздер көрдіңіз.